Референдум қорытынсы бойынша көпшілік АЭС салуды қолдаса, оның құрылысын қай ел жүргізеді? Мемлекет басшысы осы сұраққа жауап берді. Қасым Жомарт Тоқаев бүгін елордада өз таңдауын жасаған болатын, толығырақ келесі сюжетте. Мемлекет басшысы өз таңдауын жасағаннан кейін отандық бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері үшін брифинг өткізді. Президент ең алдымен референдум туралы пікір білдіріп, одан қандай нәтиже күтетінін айтты. Мемлекет басшысы бүгіннің маңызына тоқталып, халқымыз қандай шешім қабылдаса, мемлекетіміздің түпкі байламы да солай болады деді. Бүгін тарихи күн, халқымыз АЭС бойынша бұл үлкен маңызды мәселе, бұл мәселе бойынша дауыс беріп отыр. Жалпы референдум деген бұл тікелей демократияның өте тиімді, өте маңызды құралы тетігі деп айтуға болады. Сондықтан бүгін халқымыз қандай шешім қабылдаса, мемлекетіміздің сондай түпкі байламы болады. Одан кейін президент референдум қорытындысы бойынша халқымыз атом электр станциясын салуды қолдаса, оның құрылысын қай ел жүргізеді деген сұраққа жауап берді. Это непростой вопрос. Правительство должно заняться. Бұл оңай мәселе емес. Үкімет талдау жасап, тиісті келіссөздер жүргізуге тиіс. Менің пікірімше, Қазақстанда ең озық технологиялар бар әлемдік компаниялардан құралған халықаралық консорциум жұмыс істеуі қажет. Қалғанын уақыт көрсетеді. Самыми передовыми технологиями. Сонымен қатар брифинг барысында қазіргі үкіметтің жұмысына көңіліңіз тола ма деген сұрақ қойылды. Мемлекет басшысы үкіметтің жұмысын үнемі бақылауда ұстайтынын айтып, олардың алдындағы міндеттерге де тоқталып өтті. Менің ойымша үкімет белсенді жұмыс істеп жатыр. Мемлекет басшысы ретінде қойған міндеттерімді орындауға тырысады. Жұмысымыз өте қауырт. Ол бұқаралық ақпарат құралдарына көріне бермеу мүмкін. Ақпараттарды жан-жақтан алып отырам. Жалпы мен көп оқитын адаммын. Сондықтан елдегі барлық оқиғадан әрқашан хабардармын. Министрлердің және үкіметтің жұмысында кемшілік кетіп жатқан тұстар болса, әлбетте ескертем. Жеті ай деген көп уақыт емес. Үкімет мүшелері өздерін көрсетуі керек. Ең басты міндет ел экономикасының дамуына серпін беретін мүмкіндіктерді іздеу. Сондай-ақ мемлекет басшысы брифингте көктемгі су тасқынына қатысты және жастарды қолдау турасындағы сұрақтарға да жауап берді. Алия Мұхтарқызы, Болат Қалмахан, президент телерадио кешенінің көмегімен, Түркістан 24.